еуропалық одақтан шықпай жатып fly bmi әуе компаниясы бұдан әрі қызметін жалғастыра жарялады. жариялады себебі ұлыбритания одақтан шыққан соң еуропаның атмосфераға шығаратын зиянды заттарды есепке алу механизміске қосылады бұл батыс елдеріне әуе қатынасын жүзеге асыру қымбатқа түсет деген сөз компания жайлы тоқтала кетсек british midland regional яғни fly брендімен белгілі компания еуропаның 25 қаласына он түрлі бағыт бойынша әуе қатынасын іске асырды Ұлы Британия мен германия швеция мен бельгияда үш жүз адамды жұмыспен қамтыған ол былтырдың өзінде бес жүз жиырма екі мың жолаушы тасыған межелі жеріне жете алмаған кей жолаушыға компания ақшаны сақтандыру қорынан қайтарады алайда жексенбіге дейін алдын ала екі аптаға билет сатқан компания оның құнын бәріне бірдей қайтара алмайды консервативті партияның депутаты марк франсуаның айтуынша бұл жағдайға брекзиттің еш қатысы жоқ ешкім де әуе компаниясының құрдымға кеткенін қаламайды Әзіресе, флайп май арқылы ұшпақ болып ақшасынан қалған тұрғындарға жаным ашайды. енді олар межелі жерге дейін жетудің басқа жолдарын қарастыру тиіс оған екесе қаражат жұмсалатыны белгілі алайда меніңше бұл жағдайдың брекситке еш қатысы жоқ бұл әуе тасымалын дұрыс ұйымдастыра алмағандықтан болып отыр 10де брекзит мәселесі әуе тасымалымен айналысатын өзге де компаниялар үшін бас ауруға айналды еуроодақтан шығу шарттары белгісіз болғандықтан әуе компаниялары британ үкіметінен қандай да бір бағыт бағдар беруін сұрайды кейбірі әуе тасымалының шарттарын өзгерте бастады мәселен томас кок Airlines саяси тұрақсыздық салдарынан туындаған жағдай деген бапты төтенше жағдайлар тізіміне енгізді осылайша брекзит жоспарынсыз одақтан шығу жағдайын алдын ала ойластырып қойды сондай ақ райан компания компаниясы ұлыбритания одақтан белгілі бір тәртіппен шықпаған жағдайда британ аралдарындағы әуе рейстері үш аптаға дейін шегерілу мүмкін деп алдын ала ескерту жасап отыр әуе тасымалынан бөлек сән өндірісінің мамандары да брекзит мәселесіне алаңдаушылықтан табастады. мәселен fashion rounдтаблe компаниясының басқарушысы тамара цинчиктың айтуынша еуроодақтың нарығында қалғаны ұлыбритания үшін ұтымды болар еді одақтан шығу сән саласындағы еркіндікке шектеу салмақ яғни қызмет көрсету мен сән үлгілерінің алыс берісінде кідіріс туындауы мүмкін I really think the Prime needs... меніңше премьер министр тереза мэй тек қана көлік және балғаулау аулау өндірісін ғана емес сән индустриясында есепке алғаны жөн болар еді оны тек fashion шоу деп қабылдауға қате де. ол да Британия экономикасына қомақты үлесін қосатын сала сән үлгілерін дайындаудан бастап сауда логистикасы қаншама адамды жұмыспен қамтып отыр британияда сән индустриясында 900 000 адам жұмыс сейді сәнгерлер одақ пен Ұлы Британия арасында шекара пайда болған кезде шығармашылықтың интеграциясы қиындай түсет деген пікірде ал агрономдар болса еуропалық одақта айналып өтіп Ұлы Британияға тікелей жеміс көкөніс сату анал ғұрлым тиімді деп біледі мәселен марокко жылына 1 миллион тонна жидекті 30 елге жеткізеді оның ішінде 16-сы одаққа мүше марокколық фермер бұған дейін ұлыбританияға жидекті испания арқылы импорттағанын айтады қазіргі таңда брекситке қатысты ешқандай мәселе көріп тұрған жоқпыз керісінше тауар өндіруші ретінде өнімдерімізді ұлыбритания нарығына тікелей жеткізу мүмкіндігіне ие боламыз сондықтан бел британдық тұтынушыларды жақынырақ танып білсек тауарды импорттау анағұрлым жеңілдейді деген ойдамын брекзит кей кәсіпкерлер арасында үрей туғыса енді бір керісінше оған үміт артып отыр ал еуропалық одақ атынан ұлыбританиямен келіссөз жүргізуші мишель барнье брекзит жоспарын сақтаудың мүмкіндігі бар дейді бұл туралы ол мюнхендегі қауіпсіздік конференциясында мәлімдеді менің ойымша ұлыбританиямен арадағы брексит келісімін әлде сақтап қалуға болады бұл ретте мен барынша жеделдетіп жұмыс істеуге әзірмін екінші жағынан алып қарар болсақ Меркелдің өз айтқандай еуропаның болашағы брекситтен анағұрлым маңыздырақ сонымен мишель Барния, Ұлы ұлыбритания үшін қолдан келгенін істейтінін айтты дей тұрғанмен еуропалық одақ мүддесін естен шығармайтынында аңғартты Я бақытынау, Евродақтың өкілесінің басына басын әзір екенін білдірді айтты және осыдан кейін тереза мэй келесі келіссөздерін қашан жүргізбек әнуарбек сұрағыңызға рахмет Я тереза мэй Британия премьер министрі келер аптада брюссельге барып келіссөздерді жалғастыратын болады сонда екі тарапта ортақ мәмілеге келеттеген өміт бар әліптің артын бағамыз Жақсы, рахмет сүніктіп.